Сәлем, сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Бектөре, және де менің қасымда Морозный және де Рауан. Бәсе, морозный. Рауан деп айтады екен десем. Және Рауанның соткасы, және де осы видеоны түсіріп жатқан менің соткам, және диван, және жастық деп бәрін айтып кетсең. Далада ағаш тұр да қойып еттің ба? Және ағаштар тұр, міне терезе, міне перде. Бектөре, негізі сен қуасың. Бүгін Біз Рауан Дракономания. Дракономания ойнайды. Біз кезек кезек ойнаймыз. Мен ше, ойындарда кірісемін. Мен бүйтем ғой, ана Free Fire, осы дракон, бір кезде Дракономания ойнағанмын ғой. Сосын бір кезде бүйтем ғой, алтыншы күн болған ғой. Одан кейін түнгі 11 болған сәтін сотына қарап қарап ойнағанмын ғой. Одан кейін сразу, ой, 11-ге шейін ойнадым деппін ғой, 8-де үйге кіргем ше ойнап. Одан кейін телевизор көріп отырдым, телевизорда уақыттарды қарап қойдым. Одан кейін түнгі 11 болды сағат.